Армысыздар, құрметті телекөрермендер, әдеттегідей Қазақстан Ақтау телеарнасында прокурор уақыты бағдарламасы өз жұмысын бастағалы отыр. Бүгінгі біздің қозғайтын тақырыбымыз, яғни Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріндегі енгізілген өзгертулер мен толықтырулар жайында болмақ. Ал бізге арнайы осы тақырыбымызға сай студиямызға шақырған қонағымыз бар. Таныстырып өтейін, Ақтау қаласының прокурорының аға көмекшісі Оразбаев Нұрлан Құдайбергенұлы бүгін бізде студияда қонақта. Қош келдіңіз деймін, Нұрлан Құдайбергенұлы. Енді тақырып өзіңізге белгілі, яғни Қазақстан Республикасының жаңа кейбір заңнамалық актілеріндегі өзгертулер мен толықтырулар деп жатырмыз ғой. Ал соның ішіндегі атап айтатын болсақ, нақтырек, яғни ол жаңа әкімшілік құқық бұзушылық кодексіндегі өзгертулер. Енді алғашқы сұрағымды осы бастайын деп отырмын. Қай кезде осы уақыты, яғни енгізілген, осыдан бастап ары қарай жалғастырып кете берсек. Айтатын болса, осы Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексіне 17 сәуір күні 2030 жылы 2014 жылы өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Оның ішінде осы отбасы тұрмыс қатынастарына және жол жүріс ережелеріне қатысты өзгерістер енгізілді. Түсінікті. Ал енді осы өзгерістер мен толықтырулар осы кодекстің қай баптарына енгізілді? Нақтырек және толығырақ айтып өтсеңіз. Әрқайсысын тоқтала кететін болсақ, осы отбасы тұрмыс қатынастары қатысты әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 79-5 бабының 1-ші бөлімімен бұрынғы кезде айыппұл 10 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салуға және яғни бұл отбасы тұрмыстық қатынастар аясындағы отбасы тұрмыс қатынастарында, мысалы, ерлі зайыптылар біреуден сыйламаушылық білдірген жағдайда, және біреуіне былапыт сөздер айтып, үй тұрмысында заттарды бүлдіру, сол сияқты заттарды бүлдірген жағдайда, осындай қазіргі таңда өзгерістер енгізілді. Сол бойынша ол кінәлі деп табылған жағдайда, оған ескерту беруге, немесе 3 тәулікке дейін әкімшілік қамауға алуға жаза қолданады. Өзгертілген түрі ғой, яғни өзгертілген. Ал осыған дейінгі, бұл жеңілдетілген түрі болып тұр. Осыған дейінгі, яғни ол айыппұл төлейтін болу керек. Оған дейін айыппұл және 10 тәулікке дейін әкімшілік қамауға алынған. Ал қазіргісі 3 тәулікке дейін қамауға алынған және де тек немесе ескертумен шектелетін болып тұр ғой. Ал екінші тағы бір енгізілген өзгеріс ол жол жүрісі мәселелері бойынша. Осыған тоқталып өтіріңізші? Жол жүрісі мәселесі бойынша, яғни ол Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық кодексінің яғни жол жүрісі ережелеріне қатысты әр баптарын тоқталып кететін болсақ, мысалы жылдамдықты асырған үшін сағатына 10-нан 20-ға дейін асырған жағдайда 10 айлық есептік көрсеткіш. Және 10-нан 20-дан 40-қа дейін асырған жағдайда 40 айлық есептік көрсеткіш. Осы әрекеттерді бір жыл ішінде қайталап жасаса, өзі 40 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Нақтырек осы ғой. Мысалы жаңа, ал егер 469-шы бапқа тоқталатын болсақ? Осы Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық туралы кодексінің 469-шы бабында, яғни ол жерде оқиға болған жерде, мысалы тастап кету болған жағдайда кінәлі деп табылса, бір жылға дейін көлік құралынан айырылуға құқығы жазаланады. Түсінікті, енді жаңағы өзгертілген түріне тоқталып отырсыз. Осы жағдайда, мысалы, осы жаңағы баптың бірінші бөлігінде көзделгендеріңіз әкімшілік жаза қолданылғаннан кейін бір жыл ішінде қайталап жасалған әрекеттер. Ол жаңа отбасы тұрмыс қатынастар ғой, бір жылдың ішінде қайталап жасалған жағдайда ол жерде бұрынғы кездерде айыппұлда болатын, айыппұлмен 15 тәулік әкімшілік қамауда. Қазіргі өзгерістерді 79-5 бабының 2-ші бөлімімен кінәлі деп танылған жағдайда бір жылдың ішінде ол жерде 15 тәулікке әкімшілік қамауға дейін мерзімге қамаққа алынады. 15 тәулікке? Иә, 15 тәулікке дейін. Түсінікті. Ал енді қазіргі таңда мына Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің жаңа жоспар енгізіліп жатыр дедік. Иә, осыған байланысты ол қашан күшіне енеді? Осыған кішкене нақтырек тоқталып өтесіз бе? Ол жоспарда не көзделген? Қандай мысалы алдағы уақыттағы? Ол жоспарда қазіргі таңда жоспар тағайындалды, дайындалып, осы 2015 жылы
қаңтар айынан бастап күшіне еніп сол заңнаманы қолданып бастаймыз сол әкімшілік құқық туралы кодексіне. Кішкене тоқталып өтуге болады ма осы жазбада? Осы қазіргі таңдағы өзгерістерге тоқтала кететін болсақ, осы яғни жол көлік мысалы алкоголь күйде адам мас күйінде яғни рөлге отырған жағдайда қазіргі таңда өзгерістерге бұрын 2 жыл болатын көлік құралын айыру қазіргі таңда 3 жыл. Осы көлік құралын айырылған адам 1 жыл ішінде қайталап жасаған жағдайда бұрынғы кезде 10 тәулік әкімшілік қамауға алынатын еді қазіргі таңда 20 тәулікке. Осы қайталап мысалы қайталанған жағдайда 2 есе көбейді. Мысалы көлік құралы жоқ адам жасаса алкоголь күйде машина жүргізген жағдайда 30 тәулік әкімшілік қамауға алынады. Бұл яғни жол жүрісі мәселелеріне байланысты, соның ішінде жол көлік оқиғаларына дейсіз ғой. Яғни жолда жүру ережелерін бұзған жағдайда толығымен айнақтырек айтқан болатын болсақ, мысалы енді осыған әрбір жаңағы айтып отырсыз ғой, айыппұлдың көлемі ұлғайды. Барлық жаңағы ережелерді бұзған жағдайда 2 есеге өсіп отыр қазіргі таңда. Осы уақытқа дейін мысалы жаңағы өзгертулер мен толықтырулар енгізілді. Осы 2014-тің 17 сәуірінде дедіңіз. Осыдан бергі осы уақытқа дейінгі уақытта мысалы халыққа құлақ қағыс ретінде немесе бұқаралық ақпарат құралдарынан болмаса өздеріңіздің тағы да бір атқарылған шараларыңыз бар ма? Мысалы енді халық осыны қаншалықты толыққанды біліп жатыр осы өзгертулерді. Мысалы мүмкін егер осы уақытқа дейінгі айыппұлдың көрсеткіші көп болмаған жағдайда мүмкін осындай жағдайлар туындап отқан шығар. Жаңағы жолда жүру ережелерін бұзып отыр. Өйткені кейбір халықтардың, мысалы халықтың жағдайы, қалтасы оны көтереді. Сондықтан да ешқандай да қиналмайды, барамды айыппұл төлей салам деген ой. Әрбір мысалы жаңағы жүргізушінің ойында деп айтып отырғаным ғой. Ал егер мысалы олар толыққанды осы айыппұл өсті, 2 есе өсті, мысалы мына ережені бұзған жағдайда оның несі жаңағы жауапкершілігі өте жоғары болып тұр деген жағдайда мүмкін олардың сана сезімінде бір жаңағы жауапкершілік пайда болатын шығар. Жоқ, мен осыны жасамауға тырысайын, яғни жаңағы заңмен жүруге тырысып жаңа жол ережесін бұзбауға деп отырғаным ғой. Мысалы соның ішінде қазір енді қандай да бір мүмкін өздеріңіздің сайттарыңыз болар, Ақтау қаласы прокурор немесе облыстық бола ма, осыны атап өтсең сол жерде сіздер мысалы осыны халыққа жарияладыңыздар немесе басқа да мүмкін құзыретті органдарға байланысты шығар, атап өтсеңіз осыны. Осы мәселе бойынша Ақтау қалалық прокуратурасы мен газеттерге жарияландыру мақала Ақтау қаласының тұрғындарына қатысты ұсақ бұзақылықты қоғамдық орында бұзбау деген сияқты жаңа жол жүрісі жөнінде мақалалар жарияланды біздің тарапымыздан. Яғни ол жерде осы өзгертулер мен толықтырулар көрсетілген ғой? Иә, өзгертілді. Көрсетілді, ол жөнінде мақалалар жарияланды. Және құзырлы органдардың арасында дөңгелек үстел ұйымдастырылады бізде. Ұйымдастырылды. Ақтау қаласы мамандандырылған әкімшілік сотымен де судьялардың арасында дөңгелек үстел болды. Осы мәселе бойынша талқылап, осы мәселелерге дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Және құзырлы органдарға да тоже араларында бірігіп жұмыс атқарып жатырсыздар, яғни атқарылып жатыр. Әсіресе қай құзырлы органмен бірігіп жұмыс атқарасыздар? Қазіргі таңда Ақтау қаласы ішкі істер басқармасының дөңгелек үстел ұйымдастырылды қазіргі таңда. Ал мысалы қаладағы жаңағы сот өкілдерінше? Иә, Ақтау қаласы мамандандырылған әкімшілік сотының судьяларымен. Оларға да тікелей байланысты ғой енді деп отырған. Иә, сол судьяларының арасында талқыланды осы мәселе бойынша. А енді мысалы осы толық осы өзгертулермен жаңағы толықтыруларды қазіргі таңдағы қаншалықты айыппұлдың саны өсті, неше есе өсті, осыны білгің келіп жатқан жағдайда мысалы әрбір қандай сайтқа ма мысалы кіріп оқуға болады, қай жерден осыны мәліметті алсақ болады деймін, осы жерде халыққа құлаққа қағысетінде айтып өтсеңіз. Осы мәселе бойынша қазір тағда бізде программа бар, EIS дейтін. Сол EIS бойынша программа арқылы соттарда да көрсетілген, әр кіре берісте компьютер тұрады, сол жерде өзіне қатысты мәліметтерді алуға болады сол жөнінде. Бұрын әкімшілік жауапқа тартылған, тартылмаған жөнінде, яғни қаулардың көшірмесін алу жөнінде жаңа
мониторға жазып, өз фамилиясын, ат жөнін жазса, сол жерден шығады. Барлық мәліметті алуға болады. Ал егер бірде бір халықтың, мысалы, халықта қандай да бір сұрақтар туындап жатқан жағдайда сіздерге барып, көмек сұрап, немесе мәлімет алуға болады. Сенің телефоны бар, соған хабарласса болады. 651-91 телефонымыз бар, біздің сол жерде. 651-91. Жақсы, рахмет. Ал енді осы жол көлік оқиғасына тоқталып жатырмыз ғой, жол жүру мәселесіне байланысты нақтырек әрбір несіне тоқталып өтейік. Мысалы, жаңа айтып өттіңіз, 469-шы бап дедіңіз, кетіп қалған жағдайда. Осыдан менде бір сұрақ туындап отыр. Мысалы, бір көлік екінші көлікті соғып, ол жерден оқиға орнынан қашып кетті деуге де болады. Кетіп қалған жағдайда, мысалы. Ал енді екінші көлік қалды ғой, оның егесі шығып, оны көрген жағдайда, мысалы, сол жаңағы жағдай орын алған жерден кетіп қалып, барып полиция бөлімшесіне хабарласа, немесе ол жағдайда бір кішкене нелер бар ма, айырмашылықтар, немесе ол сол жерде тұрып қозғалмау қажет па? Қозғалған жағдайда ол бір жаңағы басқаша болып, жауапкершілігі бола ма оның? Осыған тоқталып өтсеңіз. Ол сол көлік оқиғасы болған жағдайда, яғни кетіп қалған жағдайда екінші тарап сол орнынан қозғалмастан Ақтау қаласы ішкі істер басқармасының телефон соғып, ішкі істер қызметкерлері, милиция қызметкерлерін шақырған жөн. Яғни олар келіп, кетіп қалған жөнінде біліп, нөмірлі бәрін, машинаның нөмірлерін, мемлекет белгілерін, нөмірлерін алып, сол бәрін жазып, баянат арқылы Ақтау қаласы ішкі істер басқармасының бастығына баянат арқылы тапсырылады. Және кетіп қалған жағдайда жаңа көлік іздестіру жарияланады. Іздестірген жағдай жарияды. Ол кетіп қалған азаматқа, яғни екі хаттама толтырылады. Яғни көлік жол көлік жауапкершілігі қандай осы жол көлік оқиғасын жасаған үшін, мысалы, 460 кодекстің жаңа айтып отқан кодекстің 468 бабының бірінші бөлімімен көрсетілген. Ол жерде 10 айлық есеп көрсеткіш салуға немесе 9 айға көлік құралын басқаруға көлігінен айыру жазасы қолданған. Және екінші хаттамаға ол жаңа 460-ды айтып отқанымыз. Көлік құралын оқиға болған жерден кетіп қалу. Соған ол жерде оның санкциясында 1 жыл көлік құралынан айырылады. Сонда. Түсінікті. Ал енді жолда жүру бөлігінің мысалы қарсы бағытында. Қазіргі қандай шара қолданылады? Қазіргі айтамыз ғой, екі полосаны деп, екі полосаны кесіп, қарсы, екі сызықты, екі жолақты кесіп, қарама қарсы шыққан жағдайда, қазіргі таңда санкциясында ол бір жылға көлік құралынан айырылу. Басқару. Иә, көлік құралынан бір жылға. Бұрын 15 айлық есеп көрсеткіш айыппұл салынатын. Тек қана айыппұл салынатын. Шектеледі. Айыппұлмен шектелетін еді бұрын. Қазіргі тек көлік құралының басқаруынан айырылады. Жаңа тағы бір айтып өткен, сіз маскүнем кейінде жаңа отырған жағдайда деп, осының айырмашылығын айтып жіберіңізші, қазірге дейінгі және қазіргі таңдағы өзгерісте қандай? Осы мәселе бойынша айтып кететін болсақ, бұрынғы кезде көлік құралы мас күйде айдаған үшін 2 жылға көлік құралынан айырылатын болған, қазір таңда өзгерістерге байланысты 3 жыл мерзімге көлік құралынан айырылады. Яғни осы көлік құралын басқа құқығын айырылған адам жасаған әрекет 1 жылда нақты жасалса, айтып отырғанда 20 тәулік әкімшілік қамауға алынады. 20 тәулік. Бұрын 10 тәулік әкімшілік қамауға алынатын болған. Қазіргі таңда 20 тәулікке екі есе. Ал денсаулыққа зиян келтірген жағдайда осы жағдайда? Денсаулыққа зиян келтірген жағдайда ол, мысалы, қылмыс құрамы болмаған жағдайда қылмыс әрекет белгілері болмаса, ол жерде 5 жыл көлік құралынан айырылады. Яғни ол, мысалы, жәбірленушінің денсаулығына жеңіл күйде денсаулығына зиян келтірсе, ол жерде 15 айлық есеп көрсеткіш айыппұл және 9 айға көлік құралынан айырылады. Ал, мысалы, жәбірленушінің денсаулығына орта дәрежеде зиян келтірсе, ол кодекстің 468-де 468 прима дейін дейміз, сол бап бойынша 200 айлық есеп көрсеткіш айыппұл салуға, немесе 45 тәулікке әкімшілік қамауға және 2 жылға көлік құралынан айыруға қамалады. Түсінікті. Енді мысалы қазіргі таңда деп айтсақ та болады, бұрындары көбірек кездесетін, енді қазіргі таңда мысалы жаңағы өзгертулерге байланысты өте қаттырек болып жатыр ғой енді. Сондықтан да мысалы жаңағы көлік басқару құқығынан айырылған азамат мысалы
сол киімен ешқандай ода жаңағындай куәлік жоқ. Сонда да ол жаңа көлікке отырып, мысалы, осы кезде жасаған жаңағындай құқық бұзушылық жасап жатқан жағдайда жауапкершілігі қандай болады және қандай шара қолданылады? Жауапкершілігі көлік құралы құқығынан айырылған және көлік құралын басқару құқығы жоқ адам жасаса, оған 20 тәулік әкімшілік қамау қазір таңда. Ал бұрын 10 тәулік болатын. Одан басқа ешқандай да 20 тәулік әкімшілік қамау. Ол адам қайтып бір жылдың ішінде тағы қайталаса 30 тәулік әкімшілік қамауға. Ал енді осының тағы бір түрі жылдамдықты асырған жағдайда. Қазіргі және оған дейінгі қандай көп? Оған дейінгі жылдамдыққа асыру, мысалы, кодекске 4-ші бөлігіне жаңа айтып отырқы, бұрынғы 10 сағатына 10-нан 20-ға дейін асырған жағдайда 10 айлық есеп көрсеткіші болатын. Қазіргі таңда сондай, бірақ 4-ші бөлігіне өзгеріс енгізілді, яғни бір жылдың ішінде қайталап жасаса 40 айлық есеп көрсеткіші. Яғни ол одан да тағы да бір жылдың ішінде сол әрекет жасаса 50 айлық есеп көрсеткіші жылдан жылға. Айыппұл мөлшері көбейеді. Бір жылдың ішінде жасаған жағдайда ол. Иә, сол әрекетті. Жақсы, түсінікті. Ал енді мысалы осы көлік басқаруға бір жасөспірім отырды делік. Оның ешқандай да жаңа ол жұмыс жасамайтын белгілі. Оның ешқандай да жаңаға көлік жоқ дейік. Осыған мысалы жасөспірімге қандай шара? Алкоголь көрінде. Жоқ, жалпы. Мысалы, оның ешқандай да несі жоқ, осындай бұзған жағдайда енді білінеді ғой оның, мысалы, ешқандай да жаңағы құжаты жоқ. Ал оның ішінде жаңағы алкогольді пайдаланған жағдайда онда, мысалы, оған да тоқтасаңыз болады жалпы. Осы мәселе бойынша кәмелет жасқа толмаған қатысты айтатын болсақ, яғни осы кодексте, яғни көлік құралы құқығы жоқ адам жасап, мысалы, алкогольдік мас күйді есірткі пайдаланған күйден немесе басқа да тағы да күйде жасаған жағдайда осы 467-ші бабы 10-ші тармағында көрсетілген, яғни кәмелет әке шешесіне айыппұл салынады ол жөнінде. Әке шешесіне салынады? Иә. Бұрынғы кезде, мысалы, 100 айлық есепкішкісі айыппұл салынатын болған, қазіргі таңда 200 айлық есепкішкісі, 2 есе көбейді қазіргі таңда кәмелет жасқа. Әке шешесіне салынады ол. Жақсы, түсінікті, рахмет. Ал енді жалпы осы жаңа айтып отырмыз ғой, құқық бұзушылық деп ұсақ. Қазіргі таңдағы орын алатын түріне тоқталып өтсеңіз. Қазіргі таңда қоғамда қазіргі ұсақ бұзалық дейміз, кодекстің жаңа 330-ші бабында ұсақ бұзалық көрсетілген. Яғни бұл жөнінде ұсақ бұзалық қоғамдық орында темекі шегу, ластау қоғамдық орында, семішкі шағу деген сияқты мәселелер қазір тағы да көбеюде. Сіздің тарапыңызда телеарнадан көрсетіп жатыр, сонда халық жылдан жылға көбеюде ұсақ бұзалық қоғамдық орында ластау. Бұл жерде санкциясын айта кететін болсақ, 10 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салуға, немесе 15 тәулікке дейін әкімшілік қамауға алынады. Қазіргі таңда осы милиция қызметкерлерінің өздерінің құзыреттерінде осында ұсақ бұзылық анықтағы жағдайда ол милиция қызметкерлері 2 тәулік әкімшілік қамауға алуға құқығы бар. 2 тәуліктің ішінде әкімшілік қамауға алып, 2 тәуліктің ішінде уже Ақтау қаласы мамандарлары әкімшілік сотына әкелу керек тиіс. 2 тәуліктің ішінде. Сол себептен осы қамауға алған жағдайды алған азаматтар әсіресе осы 2 тәулікпен шектеледі. 2 тәуліктен. Семішкі жаңағы темекі қалдығын жерге тастаған жағдайда ұсақ бұзылық. Сол мәселе. Жақсы, рахмет. Енді осы Ақтау қалалық мамандандырылған әкімшілік сотында қаралады деп жатырсыз ғой, көптеп жаңа бұл. Қандай баптар қазіргі таңдағы көптеп кездесіп қаралды? Қазіргі таңда жаңа айтып кеткенде Ақтау қаласы мамандандырылған әкімшілік сотында міндетті санатты әкімшілік істер бойынша ұсақ бұзалықтық және отбасы тұрмыстық қатынастарға қатысты әкімшілік істер көбеюде және жол жүрісі саласында құқық бұзушылықтар көбейіп. Иә, осы отбасы тұрмыстық қатынастар айтатын болсақ, яғни отбасы тұрмыстық қатынастарға қатысты қазіргі таңда медиация арқылы да тараптар бітімгершілікке келуіне байланысты қысқартылып жатады. Сотқа дейін де қысқарылады, сот отырысының барысында медиация арқылы бітімгершілік келген жағдайда әкімшілік іс қысқарылады.
Жақсы, рахмет. Енді осы қазір мына өзгертулер мен толықтырулар енгізілді делік, ол өзінің күштен енді. Осы кезге дейінгі, мысалы енді жалпы статистикаға тоқталмаған мен, қаншалық айырмашылық бар, мысалы, осы өзгеріс енгеннен кейін, мысалы, азайды ма, немесе көбейді ма, жаңа ұсақ құқық бұзушылық жасаған жаңа құқықтардың түрлері деп жатайық, оның ішінде жолда жүріп жаңа ережесін бұзғандар. Осы жалпы ұсақ бұзалықтарға қатысты өзгерістер енгізілген жоқ, бір қалпында. Заң енді күшейтіліп жатыр ғой енді. Ол жаңа күшейтілген жаңа өзгерістер енгізілді ма деп. Өзгерістер енгізілу жаңа отбасылық жаңа жол жүрісіне қатысты өзгерістер енгізілді. Қалған баптары сол өзгеріссіз қалып отыр. Ұсақ бұзалықтық бір қалыпты бұл. Жылдан жылға қазіргі таңда статистикаға сүйенетін болсақ, жылдан жылға көбеюде бұл ұсақ бұзалықтық. Отбасы тұрмыс қатынастары да сол сияқты. Жылдан жылға көбейіп, бірақ. Жақсы. Ал енді мысалы осындай отбасында жаңағыдай бір оқиғалар орын алды дейік, жағдайлар. Осылар мысалы ішкі істер басқармасына хабарласады. Немесе жаңағы көп жағдайда енді халықтың түрі бар ғой. Жаңағы көңілі толмайтын, жаңа келіспейтін жағдайлар болып жатқан жағдайда мысалы қандай да бір өздерінің енді бір нені байқаған жағдайда кемшілікті. Олар сіздерге хабарласып жатады ма? Мысалы осындай бір жағдайлар болды ма сіздерде орын алған? Иә, қазір таңда отбасы тұрмыс қатынастарға қатысты, мысалы күйеуіне қатысты ішкілікті күйде келіп айқай шығарған жағдайда, сондай жағдайда 102 телефонына хабарласа болады. Кейбір уақытта болады, милиция қызметкерлерінің әрекетіне шағымданатын. Яғни осы әкімшілік құқық бұзу туралы мысалы арыз жазған күннен бастап 2 айдың ішінде сотқа әкелуі тиіс. Яғни, мысалы, милиция қызметкерлері кейде екі ай мерзім. Сотқа дейінгі істі олар сіздерге жібермейді ме? Жоқ, ұсақ бұзалық, отбасы тұрмыс қатынастары бойынша Ақтау қаласы бірден сотқа мамандандырылған, екі күннің ішінде, алып келу керек сотқа өзі. Қандай жағдайларда, мысалы, кездесіп жатыр жаңағы, мысалы, уақытылы хабарламаған жағдайда ма, уақытында жаңа екі айлық айтып тұрсыз ғой, екі айдың ішінде олар сотқа жіберу керек. Мысалы, қандай сіздерге жаңағы шағымдар түсіп жатыр? Осы мәселе бойынша тараптар арыз жазады. Мысалы, бір тарап екінші тарапқа арыз жазған кезде осы бір айдан бері қаралмай жатыр. Осы милиция қызметкерлері ешқандай әрекет жасалмай жатыр. Осы азамат неге әкімшілік тартылмайды деген мәселелер жөнінде арыз түсіп жатады. Иә, арыз түсіп жатады. Сол мәселелер бойынша біз арыз тіркеліп, сол мәселе бойынша милиция қызметкерлерін шақырып, түсініктеме алынып, не себептен сотқа жолданбай жатқан жөнінде шаралар қолданамыз. Енді кейбір уақытта болады, 2 ай мерзімі өткізіп алған жағдайда өзі тәртіп жауапкершілікке тартылады милиция қызметкерлері. Яғни ең көп мерзім 2 айдың ішінде. Оның ішінде мысалы жаңағы қылмыстың түріне қарай ғой. Қылмыстың, иә, әкімшілік құқық түріне қарай. Құқық түріне қарай ғой. Мысалы 10 күннің ішінде қаралатын. Мысалы, иә, сол. Жақсы, рахмет. Енді осы өзгертулер мен толықтырулар өзіңіз айтып отырсыз ғой, дөңгелек үстел өткізіп жатырмыз жалпы халықты құлақтандыру мақсатында ғой енді. Білсін жаңағы ережелерді, мысалы өзінің құқығын толық білмейтін азаматтарымыз болады, азаматшаларымыз болады. Осы бағытта ары қарай да сіздер енді жұмыс болса деп біз өзіміздің тарапымыз сұраймыз, бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланса көптеп. Жаңағы осындай біздің бағдарламалар бар немесе, сондықтан да бұл тоқтатылып қалмай, осы өзгерістерді халық көбірек білсе, неғұрлым жаңағы ұсақ құқық бұзушылық түрлері азаят деген үміттеміз ғой. Енді осымен біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетіп қалды. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін рахмет. Құрметті телекөрермендер, біз сіздермен қоштасамыз. Әрдайым өз құқығымызды біле жүрейік. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.